Так, жарайды, олай болса деген өзімнің барып качоктар бандамнан бір хабар алып қайтайын. Мен деген мына жаққа келмегелі біраз болды ғой. Олар не істеп жатыр екен? Жалпы деген что-то звондамай да қойды маған деген соңғы күндері. Так, мәссаған что-то мына жақта не болып жатыр? Ё-моё деген тоқтаңдар. Да ну гүлбану, жігіттер мына жаққа кімдер жиналып қалған деген. Мына жерге басқа бандалардың жігіттері жиналып қалған сияқты ғой. Мәссаған бұлар қандай банда болды екен? Мен түсінсем бермасын. Мәссаған мен жігіттерім мына жақта деген қорқып отырған мыналардан деген. Да ну гүлбану, Аташка, мыналар деген скелеттер ғой, скелеттер. Сендер сонда качоктар бандасын басып алғыларың келіп жатыр ма? Сендер түсінбедім, қалай болып жатыр бұл жерде өзі? Кім бастығы өзі? Кіммен сөйлесеміз? Мынау деген сонда скелет болып алып деген мына качоктарды қорқытып тастаған ба? Сендер қалай қорқып жүрсіңдер бұндай денелеріңмен? Түсінсем бермасын деген. Ё-моё. Так, олай болса деген бандаларын бір-бір көріп шығайық деген. Мына жақта деген өңшең арық жігіттер екен. Мына мәссаған мынаның басы қандай? Ё-моё деген шашың қандай брат сенің деген. Түсінсем бермасын. Мәссаған мынау ма сонда бастық араларындағы отырысын қараңдар. Мынау ажимайна жасап отыр. Бұл мыналар деген тырықтар бандасы екен ғой достар. Мынау деген ё-моё деген. Енді не істейміз достар? Мен деген мыналардан құтқарып алуым керек қой, мына өзімнің бандаларымды деген. Ал давайте достар, егер сендер осы Франклиннің качоктар бандасы барлығы деген жеңіп, мынау скелеттер бандасын жеңгенін қалайтын болсаңдар, смело астындағы подписаться деген кнопканы басыңдар деген достар. Содан кейін лайкты да басыңдар, комментарийға Франклин качок деп жазып кетеміз достар. Давайте деген жазыңдар, арнаға тіркеліңдер деген. Сендерге уақыт беретін болам, міндетті түрде тіркеліп кетіңдер Нұрғазақ арнасына деген. Ал мына жерде достар, сенің тренировкаға бір күн барған досың болып тұр ғой достар. Мынау деген тренировкаға бір күн барса деген осылайынан деген дене көрсетіп бір нәрсе болып кете ма? Бір нәрсе қазір достар. Давайте шал деген мен саған вызов тастағым келіп тұр. Конкретно деген екеуміз деген төбелесейік, болмаса деген қол күресіп көрейік деген. Давай, қалай қарайсың жалпы деген шал сен? Саған айтып тұрмын, Маған бірдеңе айтқысы кеп тұр ма? Інім, қойсай айналайын. Қазір бір шапалағың берсем, мына жерде аналардың қасында жатасың. Сен деген келген жолыңмен кете сал деген. Түсіндің ба? Әйтпесе деген қазір жаныңды шығарамын мен деген. Сен өзіңнің атаңмен жасты адамға қалай сөйлеп тұрсың? Ё-моё, қазір бір шапалақ берем деген. Жынымды қайнатпа. Ойбай, кешірей. Мынау сияқты деген бір шапалақ берем. Түсіндің ба деген. Ё-моё, достар, мынау шал действительно мықты сияқты ғой. Сендер арнаға әлі тіркелмегенсіңдер ма? Тіркеліп кетсеңдерші, ё-моё деген. Мен қазір мынамен төбелесейін деп тұрмын. Егер сендер тіркелмеген болсаңдар, мен ұтылып қалайын деп тұрмын мынадан деген. Давай, досым, сен не қарап отырсың? Тіркел деген. Так, олай болса деген қазір мынаны мен деген қол күреске шақырып көрейін. Бірінші, если қол күрестен жеңіп жатсам, мен деген бұны смело ұйықтатып тастаймын. Егер жеңіліп қалатын болсам деген, ойбай, онда деген төбелестен де жеңіліп қалатын сияқтымын ба деп қоямын да. Шал, давай, қол күресіп көрейік. Жүр деген, сыртқа кеттік деген, қол күресейік мына жерде деген. Как раз ыңғайлы әдемі жер мынау деген. Інім, сен деген шынымен де менімен қол күрескің кеп тұр ма? Сен деген мені білмейді екенсің ғой. Мен деген осы Лос-Анджелес қаласындағы ең мықты қол күресетін адамдардың бірі болғам. Қазір сен деген смело айырып тастайын деп тұрмын. Бірақ деген бір шартым бар. Егер сен дәл қазір менен қол күрестен жеңіліп қалатын болсаң деген, анау тұрған качоктардың арасына барып сені сөйтіп тұратын боласың. Яғни сендердің качоктар бандаларың жоқ болады общем айтқан кезде. Қойыңыз, көке, үйтіп не қылмасаңызшы, мәссаған деген. Әлде деген достар, ойнаймыз ба, шынымен де қол күресе береміз ба деген. Сендер арнаға тіркелген болсаңдар болды деген, смело жеңем деген. Мыналарды деген мен құтқарып алуым керек, қалай да болмасын деген. Намысқа тырысып, давай қол күресейік, шал деген, кел бері деген. Ал кеттік ал деген, шал кел, қазір мен сені деген смело айырып тастаймын деген ойдамын. Кеттік, 1 2 3 гол басталды деген. Мәссаған, мына шалдың күші көп қой. Давай. Достар, сендер деген мәссаған арнаға тіркелмеген сияқтысыңдар ғой. Бергеле шал деген, конкретно деген мен позорым шығардың ғой. Кел, қайтадан қол күресейік деген, шал деген. Ал достар, енді сендер смело тіркелдіңдер деген ойдамын. Кеттік ал деген, тағы да бір қол күресіп көрейік деген. Давайте, жоқ. Мәссаған. Інім, айттым ғой саған деген. Сен атаңмен жасты адаммен ойнапсың. Сен деген мен білмейді екенсің. Жүр, олай болса деген, паразам төбелесіп көреміз ба деген. Если сен мені жеңетін болсаң деген, анау качоктардың барлығын босататын болам. Егер сен жеңілетін болсаң деген, сені деген анау качоктардың арасына точно осы жолы байлап қоятын болам деген. Түсіндің ба деген. Давай кеттік ал, төбелесек екеуміз. Так, басқа амал жоқ болып тұр ғой менде деген. Өзімнің качоктар бандасындағы адамдарымды құтқаруым керек деген. Мына шалды деген қалай болмасын төбелестен алып қоятын сияқтымын деген. Бірақ әлде барып тренировка жасап қойсам екен, бірақ менде тренировка жасайтын уақыт жоқ деген. Сендер давайте достар, лайк басыңдар, комментарийға Франклин качок деп жазып кетсеңдер болды деген достар. Мен соның арқасында мына шалды айырып тастайтын болам. Кеттік ал деген.
төбелессек төбелесейік достар. Ал качоктарым, енді мен сендер үшін деген мына шалмен төбелесін деп жатырмын. Егер жеңіліп қалатын болсам деген ренжімеңдер деген. Ал кеттік, ал шал кел деген, бері қарай екеуміз төбелесейік деген. Кел деген шал деген, мен сені төбелеске шақырып тұрмын конкретно деген. Мә саған, ха-ха-ха. Достар, шалға бір удар бергенсің ғой, көрдіңдер ме, ұйықтап қалды. Кел деген шал, төбелесеміз ей. Ой, аттаңның баласы, бергелей, қазір сенің жағыңды айырып жіберем ғой. Бергел, мә саған, ха-ха-ха. Көрдің ба, атаңмен ойнама дедім саған, атаңмен ойнама бала. Качоктар, сендер де үйтіп көп қытыра бермеңдер, түсініңдер ма? Атақ денелерің мықты болса да бір шапалақпен ұйықтатам барлықтарын деген. Мә саған, көрдіңдер ма? Мә саған, ха-ха-ха, аталарыңмен ойнапсыңдар деген сендер. Мә саған деген, мына шал деген қатты төбелесетін сияқты ғой. Шал бергел, мә саған деген. Қазір екеуміз енді действительно төбелесетін боламыз. Тұр орнынан деген. Ойбай деген, мына шал деген что-то өзінің, мә саған, ойбай қасқа деген, мына шал деген қатты төбелесетін сияқты ма? Доқта, кел бер деген, былай тұрғылайық деген. Бергел әккенің баласы деген, шал ата деген, шкаф бір-екі ударыңды берсем деген точно құлайын деп тұрсың ғой сен деген. Мә саған деген, кел, мә саған деген, жағынан бір-екі удар береміз достар. Қазір деген мен шалды жеңетін болам. Мына качоктардың бәрін ұйықтатып тастапты ғой. Ойбай, мә саған деген, кел шал деген конкретно. Достар, давайте, қазір мен деген мына шалмен деген паразам төбелесетін болам. Бергел деген, мә саған бір-екі удар береміз достар. Қазір. Ух ты, мә саған деген теріс удар болды достар. Все болды, енді шал сені деген смело айырып тастадым мен деген. Бергеліңдер, сендер арықтар бандасы деген, мә саған деген бәрін ұйықтатып тастайтын болам. Бір удармен деген, мә саған бір шапалақ қой сендерге деген. Бергел, мә саған жағыңда айырып тастайын деген. Бергел, мә саған деген. Бергел, кең баласы деген, сендер не қайтадан орындарынан тұрып кеттіңдер ме? Бергел, мә саған бергел, ха-ха-ха. Мынау қандай киім киіп алған үстіне. Бергел, апперкот саған деген. Ал інім, енді сен ғана қалып тұрсын, енді деген смело қашып кетуіңе болады. Болмаса бір-екі ударынан шапалағыман жеп қаласың менің. Ха-ха, все болды деген. Енді мына качоктарды деген скорый шақырып бір бәле қылып тұрғызып алу керек деген. Содан кейін скелеттер қалмады ма нерде деген. Бергел деген, қазір мынақта біреу қайып кетіпті деген. Бергеле, мә саған деген, мә саған, все болды деген достар. Осымен деген мен деген качоктар бандасын қайтадан құтқарып алдым деген. Анау тұрықтар бандасын деген осылай айырып тастадық деген. Келесі кездескенше сау саламат болыңдар.